Женетке шығудың жас шегін азаматтың жынысына қарамастан 60 жасқа дейін азайту керек. Бүгін мәжіліс депутаты Александр Милютин үкімет башысына жолдаған депутаттық сауалында зейнетақы жүйесі түбегейлі қайта құруды қажет ететін айтты. Оның сөзінше қазақстандықтардың басым бөлігінде жалақының аздығынан зейнетақы жинақтары жеткіліксіз. Сондықтан депутат бұрынғы зейнетақы жүйесіне қайта оралуды ұсынып отыр. Минимальная базовая пенсия должна быть. Біздің басты ұсыныстарымыздың бірі азаматтардың құрметті демалысқа шығу жасын қайта қарау болып табылады. Оны еңбек жағдайларының күрделілігіне қарай есептеу қажет. Зейнетке шығудың жас шегін азаматтың жынысына қарамастан 60 жасқа дейін азайту керек. Жұмысы жастар туралы маңызды мәселе туындаған жағдайда зейнетке шығу жасын кезең-кезеңмен көтеру мүлдем мағынасыз шешім болып көрінеді. Ең төменгі базалық зейнетақы тиісті жыл сайынғы түзетумен орташа жалақыға тең болу керек. Депутат Сауытбек Абдрахманов өз сауалында кейінгі жылдарда нақты айтқанда 2012 жылдан бастап елдің тұрғындардың көшіп кетуі күшеюінің жағымсыз үрдісі басталғанын көтерді. Оның сөзінше соңғы 5 жылда 189765 адам көшіп кеткен. Ал көшіп келген этникалық қазақтардың саны 70933 адам. Оған себеп квотаның аздығы деді депутат. Қазіргі таңда үкімет қаулысын сәйкес қандастарымыз орналастыратын өңірлер ретінде Ақмола, Атырау, Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан, Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстары бекітілген. Осы 7 облысқа этникалық қазақтардың көшіп келуіне бөлінген квота 2020 жылы 1378 адам болды. 2021 жылға бөлінген квота саны 1426. Өсім жоққа жоқ. Қандастарға арылған квотаның дәл мұншама азайып кетуін ештеңемен түсіндіру мүмкін емес.